Жамбыл облысы Меркі ауданындағы су электр станциясы электр қуатын өндіру мүмкіндігін 30%-ға арттырды. Бұл станцияны 1.0-ға шөндеп, құрылғыларды жаңғыртудың арқасында мүмкін болып отыр. Баламалы энергия көзінен қуат өндіретін жаңа қондырғыларды сатып алып, заманауи технология көшу үшін кәсіпорын 400 мың ақш долларға шығындалған. Есесіне өнімнің еселеп, қазір 100-ден астам мекемені жарықпен қамтамасыз етуде. Су электр станциясы Меркітаушат қалдарының ішімен сарқырап аққан өзенді бойлай орналасқан. 60 жылдардан бері қолданыстағы станция ескіріп, қондырғылардың тозығы жеткен еді. Салдарынан өнім көлемі де азайған. Бірақ жуырда кәсіпорын Қытайдың автоматтандырылған жаңа құрылғыларын орнатты. Тиімді технологияға көшіп, қуат өндіру мүмкіндігін еселеді. Қазір тұтынушыларды электр энергиясымен тікелей қамтамасыз етіп отыр. 65 жылдан бері қондырғы ескірді, металл шашады, өнімі де азайды. Сондықтан біріншіден соны ауыстыру үшін өзіміздің өнімізді, бизнес қой, біз өнімізді арттыру үшін, екіншіден мына президенттің жасыл экономика бағдаралмасы бар, Экспо 2017 деген бар, соған өзіміздің үлесімізді қосу үшін. Канат Жанбаев осында 10 жылдан бері еңбек етеді. Маман бұған дейін кернеу жоғары желілер мен құрылғыларды қолмен басқару қауіпті болғандығын жасырмайды. Ол соңғы орнатылған жабдықтар жұмысты біршама жеңілдетіп, зияндылықтың азайғандығын айтады. Жартылай автоматтандырылған деп айтылады, негізінде. Бұл жерде бұрында біз қолмен істеп, кішкене қауіптірек болатын. Тоқ кіруге, желіге, системаға кіріп кетуге қауіпті болатын. Қазір ондай қауіп жоқ. Қазір автоматты өзі қосып, бір қауіп жағдай болғанда өз-өзін өзіп тастай алады. Мұнда таусуын жағалай 3 станция орын тепкен. Олар тәулігіне 1,3 мегаватт қуат өндіреді. Жалпы Жамбыл облысы аймақтар ішінде жасыл экономиканы ілгерілетуге үлес қосып отырған іргелі өңір. Облыста қазіргі уақытта баламалы энергия көздері арқылы қуаттылығы 76 мегаватты құрайтын 7 нысан тұрақты жұмыс істеп тұр. Руслан Бахпигло, Тимур Сельхан, Бахчам Бапаев, Жамбыл облысы, Жирма Туркези.